Амыстыздар, эфирде Шахар ток-шоу. Сіздермен бірге Айман Сағатай. Бүгінгі көтеріп отырған тақырымыз «Асымыз адал ма?» деп аталады. Бұл тақырып төңірегінде әрине харам мен халал тамақтарының айырмашылығын және бүгінгі таңда халалдың көптігі және оның жалпы мақсаты қандай, осы тақырыптың төңірегінде сөз қозғайтын боламыз. Құрметті қонақтар, жаңа жоғарыда атап өткенде, жалпы біздің бүгінгі таңда қуантарлығы сол адал халал тағамдардың көптігі. Қазір ол көптеп барады, бірақ ол шынымен де адал тамақ па, тағам ба? Осы сұраққа арнайы қонақтар келіп отыр екен, алайының қызметкерлері осы сұрақтың төңірегінде жалпы халал дегене. Сона насихат ретінде айтып өтсеңіздер. Алхамдулиллах, алхамдулиллахи раббиль аламин, ва ла ақибату лил муттақин, ва салату ва саламу аля сайдина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Бұл жалпы момын мұсылманның жаңағыдай халал мен харамды ажыратуы, яғни Алла субхана ва тааланың бұйырған бұйрықтарына байланысты болып табылады ең бірінші. Мен Аллах тағала Құран-ы Кәрімде не нәрсені халал деген болса, шариғатымыз не нәрсені халалдап берген болса, осы нәрсе халал болып табылады. Ал енді шариғат жалпы не нәрсені харам екендігін баяндаған болса, момын мұсылман одан тыйылу керек болады. Яғни оны жемеуге керек болады. Енді бұл жалпы халал деген нәрсе Алла субхана ва тааланың атына сойылған нәрсенің барлығы ол халал болып табылады. Тек қана оны харам ететінде, харам екендігіне дәлел туылған кезде ғана ол нәрсе харам болып табылады. Ал жалпы жаратылыстың негізгі қағидасы ол момын мұсылман үшін, яғни адамдар үшін жаратылған нәрселер. Ол жалпы қағида ол халал нәрсе. Оны харам екендігіне дәлел болған кезде оны момын мұсылман ол нәрседен тыйылады. Мысалы қарапайым Алла субхана ва тааала шошқаның етін харам еткен болса, яғни ол жайында Аллах тағала Құран-ы Кәрімде ашық аяттармен баяндаған. Әрине бұл нәрседен тыйылу керек екендігін, момын мұсылман оны жемеу керек екендігін баяндайды. Не болмаса Алладан өзгеге арнап сойылған малдар, яғни Алланың есімі аталмай сойылған малдар, бұлардың барлығына да Аллах тағала Құран-ы Кәрімде дәлелдермен келтірген бұл нәрсе харам екендігі. Момын мұсылман ол нәрсені жемейді. Ал халал деген нәрсе жаңағыдай жалпы Аллахтың атымен сойылып момын мұсылмандар үшін, яғни халық үшін берілген нәрсе, мұның бәрі халал болып табылады. Жалпы бүгінгі таңда халал деп отырған шұжықтарымыз да бар, тауықтың жұмыртқасы да халал дейді. Тіптен қазіргі заманда асып бара жатқанымыз шығар, асабаның халал деп атауын қалай қарайсыз осы сөзге? Халал асаба дейді. Жалпы бізде әлем бойынша 148 мемлекетте халал нәрсе жолға қойылған. Соның ішінде бізде Қазақстанда 500-ден астам халал дәмханасы бар. Қазір кейін кезде оны өз құлағымызды үйреніп қалды. Халал монша дейді, халал бильярд дейді. Мына Павлодар қаласында халал тіс емханасы да ашылған. Ал енді Алматы қаласында Тастақ базарының қасында мына көлік жөндейтін есто дейміз ғой, машина көлік жөндейтін жерде, ол жерде де халал деп жазып қойған. Ал енді сіз айтып отырған бізде Астана қаласында халал такси дегенде шықты. Жаңа сіз айтқан халал асабада бар. Көрдіңіз ба? Сол мысалға сатудың жаңағы бір қоғамға сатудың, бәсекеге түсудің арқасында жай ғана халал деген сөзді ғана ығыстырып қойған жоқ па? Әрине, бұл солай. Мысалға біз айтып отырған осы жайттардың барлығы бір шындығында бір халал ма? Енді ол мен өзім ойлаймын, әрбір адам ақылға салып көрсе халал асаба, халал қалай халал асаба? Енді қараңыз, осыны түсіндіріп айтайын мен жеке-жеке. Мысалы Павлодар қаласында ашылған тісхана, жаңағы тіс емдейтін емханада халал деп айтылған. Оның несімен халал дегенде, ол жерде әйел адам келсе әйел адамды әйел адам емдейді екен, ер адам келсе ер адамды емдейді. Бірақ процедура сол барлығы бір медицинада, басқа ешқандай айырмашылық жоқ. Енді бұл жерде көрдіңіз ба, халал атын жамылып өзінің бизнестік жаңағы несін, өзінің қалтасын толтыру болып жатыр, басқа ешқандай мәселе жоқ. Ал енді халал жаңағы шұжықтарға келетін болсақ, мына солтүстік Қазақстанда мұсылмандық деген бір шұжық бар, осының ішінен
тексерген кезде кәдімгі доңыздың еті шыққан. Көрдіңіз бе? Ол сыртына жай ғана жабыстырылып, өзінің жаңағы сауда саттығын арқалап дөңгелетіп кетіп жатқан қаншама нелер, ұйымдар бар. Бізге қазіргі таңда сол халалды ашу емес, менімше сол халал ашылған нелерді, ұйымдарды тексеретін бір ұйым керек сияқты. Ол ұйым бар емес пе? Жоқ, бізде әлі жоқ. Мөрмен сертификат беретін ұйым бар емес пе? Онда ұйымдар бар. Мен сізге айтып кетейін, бір ұйым бар. Малды сою тәртібін үйрететін бір ұйым бар. Ал енді ол жерде халал харам деп айтылып жатқан жоқ. Олар тек қана малды қалай сою керек екендігін, олар жаңағы асханаға халал ашылған, сондай бір магазиндерге, дүкендерге барады сертификат береді. Міне біздің сертификатымыз бар. Осы менен ол халалға, харамға жатып атқан жоқ ол нәрсе. Бұл жерде енді көрдіңіз ба? Бұл мәселені ары қарап талқылайтын болсақ, бізде қазіргі таңда халал деп миллиардты да шығып атыр. Мүмкін алдағы күнде халал сыра деп шығуы да мүмкін. Оған ешқандай таң қалатын нәрсе жоқ. Бірақ осы халал мәселесінің түбін бірінші нақтылап алу керек. Ол қандай нәрсе халал болады? Жаңағы миллиардыңыз халал, асаба халал дейді. Қазір сондай асабалар шығып атыр. Жаңағы тойда тек қана діни насихат айтып, сөйтеді де мен халал асабамын деп шығып атқандар бар. Оған неге тосқауыл қоймаймыз? Оған бір нәрсе. Бізде заңда халал ас пен халал харам тағамға қарастырылған заң жоқ. Ешқандай оған әлі заң бізде қолданылған жоқ. Біз енді осы мынау халал жағы несінің басшысы Марат ағамыз өткенде де осы бір нелерді айтып жатыр. Бізге қазіргі керегі халалды тексеретін бір ұйым керек, мемлекеттік ұйым болу керек ол кәдімгі. Мемлекет тарапынан сондай бір ұйым ашылса, сол ұйым мысалға мына біздің көрші мемлекет Өзбекстанда осы нәрсеге тыйым салды. Халал асхана ашу үшін мемлекеттік ұйым тексереді. Олардың сол халалға қаншалықты дәрежелері сай келеді, олардың әрбір нәрсесін тексеріп, одан кейін халал деген мөрі бар, сол басылып беріледі, содан кейін ғана. А басқаша жеке жаңал дегендей қолында сертификаты бар адамдар тексере алмайды. И олар бере алмайды. Соны неге Қазақстанда ашпасқа, Өзбекстан ашып отырған? Сіздер өз жағыңыздан қолдау немесе жаңағы ұсыныс бердіңіздер ма? Бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында бұндай әлі біздің қолымызда ондай бір не жоқ, билік жоқ. Оған бір араласатын. Мысалы жеке бір дүкенде халал деп, мысалы жұмыртқаның етін басқа бір етті сатып атса, біз бар мынауың халал ма, харам ба деп біз сұрап айтуға біздің хақымыз жоқ. Ол керек болсын, басқа бір заң органдары бар тексере алмайды. Себебі бізде заң жоқ оған, тыйым салатын. Сондықтан біз қазіргі мәселе қозғалып отқан негізгі керек, жалпы стандартқа сай, сол халалдарды тексеретін бір ұйым керек мемлекеттік. Осында осы нәрсе жолға түседі. Сол кезде жаңағыдай халал асаба, халал бильярд деген нәрсе тоқтайтын еді осы нәрсе. Көрдіңіз бе? Әзірге олардың... Ешқандай. Оларға ешкім қазір тосқауыл бола алмайды. Осы жерде кәсіпкерлер тарапы не айтады екен? Қандай ой қозғайды? Негізі сіз дұрыс айтасыз. Қазіргі халал стандарт дейміз ғой. Халал жазу ол коммерциялық бренд. Тек қана сату үшін, қымбатты сату үшін. Ал негізі іші қандай таза ма, харам ба, халал ма, ол шындықта әлі ешкім тексере алмайды бір жағынан. Екінші жағынан сіз дейсіз ұйым керек. Ол халал стандартқа көшу керек. Ол стандарт. Стандарт болса, оның ережелері бар, оның аккредитациялық органдар, ұйымдар болу керек, оны ресми ретінде жасау керек. Негізі мен халалмен 2006 жылдан бастап айналыстым. Біздің фабрикамызға, Қарағанды шығыс тәттілер фабрикаға келді. Техникалық комитет, 57-ші техникалық комитет, халал стандарт сізге береміз деп. Енді қалай халал стандарт бізге бересіз? Негізі. Оның тәртібі не? Yeah, оның тәртібі не? Біз қалай болуымыз? Технолог бізде түрк болған сол кезде, иә, yeah, негізі көбісі мұсылмандар жұмыс істегендер, иә, yeah, сол жағынан нетеміз. Бір жағынан, екінші жағынан бізде кондитерский фабрика. Кондитерлік жағынан. Кондитерлік жағынан олар сіз келесіз дейді, біз береміз сізге, сізде сертификат бар. Негізі ресми сертификат, ресми мемлекеттік сертификат бізде болған сол кезде, қазір де бар. Сол сертификаттың негізге біз халық сертификат сізге береміз. Бірақ ол негізі дұрыс емес. Олар қадағалады ма, сонда несін қадағалады?
Тек қана соны сертификат, ресми сертификатыңыз болса, біз сізге тек қана жаңа халал сертификат сізге береміз. Ал негізі мен ертеңнен кейін енді қызық бір жағынан халал стандарт, халал сондай стандарттар бізге келсе, қалай оны ресми жағынан аламыз деп, мен іздестірдім. Астанаға хат жаздық, Астанаға нацекс бізде ұйым барды, сол жерге бардық. Олар айтады, бізде аккредитованный орган жоқ. Аккредитованный деген аккредитациялан рұқсат алған, халықаралық рұқсат алған. Негізі стандарт, халал стандарт бізге органдар, ұйымдар, негізі олар Малайзияда бар, да, Эмираттарда бар, я сондай мұсылман мемлекеттерде бар. Біз ол дәрежеге әлі жете қойған жоқпыз. Әлі дәрежеге жеткен жоқпыз, бұнышта ол халал стандартын өзі көп ережелер бар. Тек қана еті, ет емес, не, кондитерский жағының көп дәрежелер бар, ережелер бар. Негізі вот мен үйренетінімін, бізде кондитерский өндірісте біз көп қолданамыз, бояулар қолданамыз, иә. Оның бәрі сол бояулар. Олар бояулардың көбісі халалға жатпайды. Олар бояудың ішінде. Бірақ оны халал деп сатасыздар. Жоқ, біз сатпаймыз. Негізі мен айтам, негізі кармин бояу бар. Ол құрттан жасалған боя. Құрт қолдануға болады, ол харам. Оны қолдансақ, қандай құрт? Ол табиғи құрт, ол бірақ ол бояуға қосады. Соны құртты, қосады. Ол қызыл не бояу береді. Қызыл бояу берсе, уже ол негізі халалға жатпайды. Біз оны көп кондитерский тағамдарда қолданамыз. Бір жағынан, екінші жағынан эссенция дейміз, иә? Ол алкогольді, спирт қосылған нәрсе. Солай ғой. Оны да қосамыз. Дәмі болсын, шықсын, иә? Кәмпиттердің ішінде көбісі. Ол да дұрыс емес, ол да халалға жатпайды. Ереже несінде халалға жатпайтын нәрсе. Халал стандартқа келмейтін нәрсе. Негізі ол Малайзияда, Эмираттарда осы неткен нәрсе, олар тыйым салынған оларға. Тыйым салынған, олар қолданбайды, олар эссенцияларды судың несінде. Негізі. Соны соларды қолданады. Бояуштарды басқа бояуштарды қолданады. Содан көп сондай нәрселер бар. Тек қана біз тек қана етті дейміз, иә? Тек қана шұжықты дейміз халал. Ал негізі көп нәрседе көп халал стандарт, ол көп нәрсеге, көп бүкіл тағамдарға негізі стандарт. Сол стандарттарды үйрену керек. Ол негізі көп жұмыс, ол үлкен жұмыс. Ол стандартизация дейміз. Оны ұйымда ашу керек, үйрету керек негізі. Негізі бүкіл кәсіпкерлерді. Сонда бізде қараңызшы, мына жерде сөзіңіз аузыңызда. Жалпы насихаттың жоқтығы ма? Неге біз оны білмеске, жоқ әлде жаңағы жарнаманы алып сатудың амалы деп осылай ғана сата береміз бе халал өнімі деп? Неге қадағалау жоқ жан жақтан? Негізі ол коммерциялық бренд, ол қазір пайда табады адамдар. Ол халал ретінде, ол халал жазып, тек қана бір жазумен пайда табады. Бір жағынан, екінші жағынан, бізде рұқсат жоқ қой, ол не сертификат халал? Ол ешқандай рұқсаттары жоқ. Техникалық комитет, 57-ші техникалық комитет, оларда рұқсат жоқ сертификат беруге негізі. Олар тек қана кеңес беру орган, кеңес беру ұйым, оларда рұқсат жоқ беруге. Тек қана біздің нацекс рұқсат бере алады, олар аккредитациялық алған. Мемлекетте аккредитованный орган бірақ дейміз ғой. Бірақ оны көбінесе ала бермейді, иә, ол рұқсаттаманы. Жоқ, сертификат, мемлекет сертификат, біздің нарықта жұмыс істесеңіз сертификат болу керек. Әр компания өнім шығарса сертификат алады негізі, бірақ ол халалға жатпайды. Ол басқа сертификат. Ол өнімнің сертификаты. Ал халал сертификат, ол басқа сертификат. Бізде халал сертификат беретін ұйым жоқ. Рұқсат жоқ халал сертификат беретін. Ол кәдімгі сертификат ретінде сондай ұйым болу керек. Оны үйрету керек. Оны лабораториялар болу керек. Көп лабораториял. Оның тексеретін нелер болу керек. Ол заң бойынша шешу керек мәселе. Алып қосарыңыз. Бұл жерде алып қозатын нәрсе көп. Мысалы жа сіз айтып отқандай, расында тек қана ет, жұмыртқа емес, басқа да мына тәтті тағамдар, неше түрлі енді адамның жейтін тағамдар көп қой. Соның барлығын халалға, стандартқа сай қылатын, және мен бағанада айтып өттім, бізде заңда жоқ ол нәрсе. Біріншіден, екіншіден, жалпы бағана мен айтып өтіп кеттім ғой, 148 мемлекетті осы халалды қолға алған, соның алғашқы үштік мемлекетте Малайзия, Біріккен Араб нелері, сосын кейін
Ана Швейцария дейміз, Австралия, оның ішінде Үндістан, Таиланд бар, көп мемлекеттер бар. Ал енді солардың несінде қарайтын болсақ, жалпы сол мемлекеттің ішіндегі көпшілік жартысынан көбі, 50%-дан көбі мұсылман емес мемлекеттер. Халал стандарт ашып атқандар. Мұсылман емес мемлекеттер. Мұсылман мемлекеттері бар. Түркия елдеріне біркен араб елді. Бірақ оның ішінде мұсылман мемлекеті аз. Енді қараңыз. Бұл жерде сараптап қарайтын болсақ, соңғы ақпараттарға қарайтын болсақ, сол халал нені ашып жатқан мемлекеттер оларға бюджетке жақсы ақша түсіп жатыр. Енді өзімізде мысалға халал нәрсе десе, күмәнданбай барып соны алғымыз келеді. Солай ғой. Ал енді біздің Қазақстанда мысалы соңғы бір жылдың ішінде біздің Алматы қаласының өзінде 15 сауна 70 мейрамхана ашылыпты. Бір жылдың, соңғы бір жылдың ішінде. Бірақ оның халал деп айтылып атқан. Бірақ соның барлығы халал стандартқа сай ма, сай емес пе, оны біз қарапайым халық білмейміз. Оны тексеріп атқан ешкім жоқ. Көрдіңіз бе? Ал енді халал монша дейді. Сіз жай монша, халал монша, харам монша. Ол мысалға көпшілік жалпы шариғатта көпшілік шомылатын жерге негізі шариғат оған тыйым салынады көп. Ал енді ол жерде барлық жерде шариғатқа сай егер де шындығында халал монша болатын болса, ол жерде барлық мысалы ер адамдар бөлек, әйел адамдар бөлек, бірақ ер адамдар бөлек жүргеннің өзінде де бәрінің әуреті жабық болу керек. Ол жер соған сай ма, сай емес па, оны тексеріп атқан ешкім жоқ. Бағанға айтып өткен біздің заңда халал мен харамды тексеретін заң жоқ. Оларға тосқауыл бола алмайды қазір. Сол үшін бізде мемлекеттік тарапынан бір ұйым ашылса оны тексеретін. Сол шындығында оған ондай үшін бізге заң қабылдану керек. Халал, харам нәрсені ажыратып беретін халыққа. Мысалға, бір дүкенге барасыз, ол жерде бір дәрі болсын, қазір мына черный тмин дегенде сатылып жатыр, сол Малайзиядан, мұсылман мемлекеттерінен алып келіп жатыр. Сыртында арабша жазу бар, біз арабша жазуды көрсек болды, о, мынау халал, мынау мұсылманша деп. Ол арабша жазу, ол жерде жай әшейін сол дәрінің рецепт, несі жазылуы мүмкін арабшада, оны көпшілік білмейді, оны арабшаны білетін дін адамдары білуі мүмкін. Жалпы қарапайым халық, оны арабша жазу көрсек болды, мынау халал екен дейміз, алып пайдалана береміз. Сол үшін бұл жерде сол алып келіп жатқан дәрісі болсын, алып келіп жатқан тағамы болсын, осы шындығында сол халалға сай ма, сай емес пе, оны тексеріп жатқан ешкім жоқ. Айланып келген сол бір сөзге келіп тоқтаймыз. Жаңа бұл кісі айтып өткендей, шындығында халал деп беретін, сертификат беретін бізде ондай ұйым жоқ. Көрдіңіз ба? Ал енді халал такси. Мен өзім Астанада қызметтерде болдым, сол жерде үлкен мешітте. Сол кезде жүргенде халал такси ашылды да, сол халал такси кейін уақыт келді де, кәдімгі жай әшейін такси болып қалды ол мысалға. Несімен ол халал болды? Білмеймін, ол несімен халал екен. Ода да кәдімгі сол, біз өзіміз сияқты қарапайым адамдар таксовать етіп жүрген. Ол халал деп айтылатын, мүмкін шындығында бір 50% арзан болса, мүмкін шындығында мынау жеңілдік халыққа бір пайдасы бар екен дейді. Ондай нәрсе жоқ. Сол қарапайым басқа таксилер 1000 теңгеге барған жерге, олар да сол 1000 теңгеге барады. Оның ішінде бір нәрсе жоқ. Ол халал нәрсені өзіміз халал деп жарнама береміз де, жа бұл кісі айтып өткендей, жарнама менен біз ақшамызды қалтай жаңа томпитып жатқан жерлер бар. Ол өзінің ғана, өз пайдасын ғана ойлап жатқан адамдар бар. Сондықтан бұл жерде өзінің пайдасын емес, жалпы халықтың, ол мысалға халал тағамды барлығымыз да жегіміз келеді. Ал енді жаңағы соңғы ақпараттарға қарайтын болсақ, мұсылман емес адамдар басқа діннің өкілдері дейді. Мысалға мұсылмандардан көп дейді халал нәрсені тағамды жеп жатқандар дейді. Мысалға 1 миллиард 600 миллион болатын болса, ал мұсылман емес адамдар 6 миллион, ол мұсылмандардың саны көп екен. Халал тағамды іздестіріп атқандар, көрдіңіз ба? Сонда бұл жерде ол шындығында бір мұсылманға жаны ашып емес, әрбір сондай бір ашып жатқан ұйымдар ол өзінің қалтасын ғана ойлап жатқан жарнама менен, сол басқа ешқандай. Мен алып қайтып қозатым осы нәрсе. Жалпы мысалға қазір халал өнімдері негізі бар ғой, бірақ барлығын оның бәрі халал емес деп айтуға да болмайтын шығар арасында. Дұрыс айтасыз. Осы жерде енді мынау пайғамбарымыздың заманында Айша анамыз жеткізген бір хадисте пайғамбарымыздың сөзін жеткізеді. Сонда сол кезде сахабалар дейді, сахабалар сол пайғамбардан ілім алған, пайғамбарды көрген адамдар. Бір топ сахабалар пайғамбарымыздың алдына келеді, я Расулулла, бізге бір кісілер ет алып кеп берді.
біз сол еттен жейтін едік, бірақ біз білмейміз, сол еттің бісмилла деп айтылып сойылған ба, бісмилла айтылмай сойылған ба білмейміз. Осыған қандай фатуа бересіз, не кеңес айтасыз дегенде пайғамбарымыз айтқан, егер мұсылман адам саған ет алып келіп берген болса, оны бісмилла деп айтып жей бер деді. Ал енді сен оның харам екендігіне дәлелің жоқ болса, ол сен үшін адал деді пайғамбарымыз. Ал енді осы сияқты мысалға қазір бір мұсылман адам тағам істеп алып кеп берсе, оны кейбір мұсылмандардың арасында мына мешіттерге кеп намаз оқып жүрген кейбір бауырларымыз да бар, көзімен көрмесе де бұл нәрсенің барлығы харам деп айтып жатыр. Жаппай харам деп айту дұрыс емес, ол адал, оған біз күмән келтірмеуіміз керек. Мысалға енді қазақта кезінде болды, өз көзімізбен де көрдік, студент болып медреседе оқып жүрген кезде бір бала қой сойып жатыр бір қонаққа барған кезімізде. Сонда қой сойып жатқан кезде былай деп айтып жатыр, сенде жазық жоқ, менде азық жоқ дейді да. Ал енді ол қазақи нәрсе ғой, бірақ біздің бабаларымыз ислам дінінде болғаннан кейін малды сойған кезде бисмиллахиррахманиррахим, болмаса бисмиллахи аллаху акбар, бисмилла ол алланың аты. Алланың атымен сойылған әрбір мал, енді әрине шошқа жаңа нелерден басқа жатышқан басқалар, солардың барлығы алланың атымен сойылған малдар, ол халал. Егер ол жерде бисмилла алланың аты айтылмай сойылатын болса, ол малдар харам болып кетуі мүмкін. Адал малдың өзі сиыр, қой, ешкі деген сияқты. Сондықтан бұл жерде біз, мен өзім ойлаймын, әрбір қазақтың баласы бисмилла сөзді біледі. Ол кез келген қазіргі уақытта көзі ашылды, қазір Құдайға шүкір еліміз дамып келе жатыр. Әрбір қазақтың азаматы қой сойған кезде, мал сойған кезде ол бисмилласыз айтпай соймайтын шығар деп ойлаймын мен өзім. Сондықтан барлық нәрсенің барлығын харам деп айту оған ол дұрыс емес, ол нәрсе. Оның ішінде адалдар да бар. Бүгінгі таңда халал тағамдар мен харам тағамдары қандай, оның өзгешелігі және жалпы харамнан халал басым ба жоқ әлде керісінше ме, соны атап өтсеңіз. Ал егер халал басым ба харам басым ба деген кезде, міндетті түрде ол момын мұсылманның білетін нәрсесі халал басымырақ болады, таза нәрсе басымырақ болады. Өйткені жалпы жаратылыс, өйткені адам үшін жаратылған нәрсе, ол таза нәрсе негізі. Әрине оған жаңағыдай харам нәрсе қосылған кезде ол сол нәрсе ғана оны харам етеді. Ал жалпы адам түсінген кезде халал нәрсе көп екенін түсіну керек. Ал ол харам қосылған кезде жаңағыдай белгілі арақтың қосылуы, не болмаса жаңағыдай шошқаның майының қосылуы, міне осылардың арасында ол қана сол ғана нәрсе харам болады. Ал басқа нәрселер олар халал ол жалпы. Жаңағы енді айтып жатыр қой, тұтынушы білместіктен оның жаңағы жасау технологиясын білген жоқ, алып азығын жеп жатыр, иә, мысалға сол кезде ол білмейді ғой, ол енді білместіктен алып жеп жатыр, оның жаңағы айырған жоқ, майы шошқаның етінен ба жоқ әлде сол бір жылқының еті ма қойдың майын қосты ма, бірақ халал деген мөр тұр, арабша жазулары тұр, соны алып жеп жатыр. Сонда ол қалай, күнәға саналады ма? Жоқ, бұл жерде күнәға санала ма саналмай ма деген кезде момын мұсылманның жаңағыдай бойындағы қасиетке қаралады. Бойындағы қасиетте жаңағыдай халал нәрсені анық білетін мұсылмандар бар, ол нәрселер халал нәрсені тұтынады. Харам нәрсе анық болғандықтан ол харам нәрседен де шеттенеді. Енді пайғамбарымыздың хадисінде айтылған, бірақ көбісі біле қоймайды оны, иә. Енді көбісі біле қоймаған кезде күмән бар ғой, демек ол біле қоймады деген сөз, ол жерде күмән бар деген сөз. Ал ол күмәндардан сақтанған адам мұсылмандығын сақтайтын болса, демек ол не, күмәнді мәселелерден де сақтанады. Өйткені пайғамбарымыз халал нәрсе анық, харам нәрсе анық деді, екеуінің арасында күмәнді мәселелер бар деді. Егер кім осыдан сақтанса, өзінің дінін, өзінің абыройын сақтапты деді. Міне осы, егер ол білместікті білмейтін болса, бұның халал екен, не болмаса харам екендігін білмейтін болса, демек ол кісі одан сақтану керек. Сонда ол дінін, абыройын сақтаған адамдардан болады. Ал егер күмәнді мәселелерден мән берместен жей беретін болса, міндетті түрде ол нәрсе жаңағыдай харамдыққа тарту мүмкін. Ол нәрсе жаңағыдай үйіндегі берекенің кетуіне себепкер болады, не болмаса өзінің қылған дұғаларының қабыл болмауына себеп болады, мысалы харам нәрсе жеген кезде.
Жалпы бізде ортамызда, студиямызда студенттер, жас аспашылар отыр екен, болашақ аспашылар. Осылардан сұрайық оқытушысынан, иә. Сіздер жалпы харам мен халалдың айырмашылығын білесіздер ме? Және дайындау барысында, тағамды дайындау барысында құрамына қарайсыздар ма? Және сондай пән бар ма халал мен харамды айырмашылығын табатын? Пән бар ма? В нашем колледже есть две специальности – менеджер и технология организации производства продукции предприятий питания. Под данным специальностям есть специальная дисциплина товароведения продовольственных товаров. По этой дисциплине студенты изучают производство колбасных изделий. Соблюдая традиции казахского народа, то есть нашего Казахстана и все каноны, естественно, объясняется, каким образом происходит технология приготовления колбасных изделий, то есть производство. Что после забоя, каким образом обрабатывается животное, затем происходит обвалка, то есть отделение мякоти от костей, затем происходит жиловка мяса, то есть удаляются все жилы, все хрящи, то есть остается чистое филе, которое после этого пропускается через мясорубку, то есть происходит рубленное мясо. Затем добавляется в него соль, очень редко специи, почему это, тем более, если мы говорим про продукцию халал. И затем все это начиняется в натуральную оболочку, которыми являются кишки. В зависимости от того, какое колбасное изделие нужно выпустить, то есть пустить в реализацию, это колбасное изделие либо проходит варку, обжарку, либо копчение. В зависимости от того, какое колбасное изделие, полукопченое, вареное или копченое изделие. И после этого колбасное изделие высушивается, естественно, оно готово и отпускается в реализацию. А вот здесь вот смотрите, от простого колбасы, от простой колбасы, чем отличается халал колбаса? Как вы это? Специями или? Нет, от простой колбасы халал отличается тем, что колбасные изделия, которые просто готовятся в зависимости от того, какое есть сырье, то есть говядина, баранина, свинина, птица, индюшатина, то есть на сегодняшний день. Ведь продукция халал готовится чисто из говядины, баранины и конины с добавлением специй. То, что происходит просто в обыкновенной колбасе, которую для усиления вкуса добавляют иногда глютаминовую кислоту или глютамат натрия, это можно увидеть на этикетке, где идет сопровождение буквы Е, Е621 либо 625. Это говорит об усилении вкуса колбасных изделий. Поэтому иногда покупатели очень удивлены, почему, если на рынке килограмм мяса стоит, ну, в пределах 1500-2000, если будем говорить о говядине или о конине, то а колбасные изделия могут стоить в пределах 700 тенге. Об этом, конечно, стоит задуматься. Жана айтып жатырқа ортамызда көп асфашының қатарында өзге ұлттың өкілдері. Олар дайындаған ас тағамдар қалай халалға жата ма? Бұл жерде асылы тағам халал болса, ол қандай ұлт істеп отыр оған қарамайды. Оның ұлтына қарамаймыз. Ол қандай ұлт болса да, әсілі оның сол істеп жатқан еті, тағамдары, сол мысалға бір тамақты істеп алып кеп алдымызға қоятын болса, мысалға ет тамағы ма, болмаса бір картошканы пісіріп, ет пісіріп әкелді ме, қарасаңыз ұлты басқа. Бірақ оның сол еті халалмен келген болса, ол есептелді деп айтады. Халал болып, бұл жерде ұлтына қарамайды. Әсілі сол тағамның түбі халал болса болды. Ол қандай адам, қандай ұлт істеп келсе де біз оған қарамаймыз. Көрдіңіз ба? Ал енді кейде жаңағы халал асханаларға, халал нелерге барасыз, басқа ұлт өкілдері де жүреді ол жерде. Діні басқа. Бірақ әсілі оларды, соларды басқарып отырған, мысалға мұсылман адамдар, олар сол тағамның бәрін халал қып алып кеп беріп жатыр. Тағамды істеп неғып жатқан басқа ұлт, басқа дін өкілдері. Бірақ оның қолына біз жей береміз. Оған ешқандай шариғатта тыйым салынбайды. Рахмет. Және де тағы сұрақ, енді кәсіпкерлермен ол сіздерге қатысты шығар. Жалпы жаңа айттық қой, халал стандарты бойынша оны қадағалайтын ұйым жоқ дедік, иә? Бірақ біз өз тарапымыздан мемлекетке болсын, сол заңды қабылдаңыздар деген ұсыныстар түсіп жатыр ма мемлекетке, үкіметке?
Қандай шара жасап жатсыздар оны? Жоқ, сондай нелер ұсыныстар көп болды мемлекетке. Негізі халал стандарт өте стандарт бойынша қарастырсақ, ХАСП халықаралық стандартқа өте жақын. ХАСП қазір ол бүкіл дүниеде ең стандарт. Қолданатын стандарт халықаралық деп, қыр тағам жағынан, тағам өндірілген жағынан ХАСП стандарт бәрі жерде ол керек нәрсе. Халал стандарт өте жақын ХАСП стандартқа. Олар бір-біріне сәйкес келеді негізі. Негізі ХАСП-ты кіргізсек бізде, негізі халал болады. Халалдың әр тағы ережелері бар. Ол дінге қарайтын кішкене. Сосын бір жағынан құрамына қарайтын бар нәрсе. Ал негізі ХАСП стандартымен тамақты жасасақ, ол таза тамақ шығады. Осы кезде ХАСП стандартын айтып өтсеңіз, ол қалай нақтырақ түсіндіріп? Ол нақтырақ түсіндірсек, ол таза тамақ шығару, таза өнім шығару. Таза ол қашан таза болады? Ол адам өзі қолмен тиіспесе, я, ол технологиямен істесе, істелінсе, я, ол ауаның несі түспесе, ол тез бұзылмайтын нәрсе болады, я. Халал жағынан тек қана ол құрамына қарастырамыз, ол құрамын келе ма, келмей ма, оның составы келе ма, келмей ма халал жағынан. Соған, со жағынан негізі. Ал негізі ХАСП, ол бүкіл процесс таза болу керек. Киімнен бастап, технологиясынан, я, адамға дейін, адам қалай өзін дұстайды, я, ол технология қандай, қандай оборудование қолданады, я, қандай құрамды қолданады, ол да құрамын таза болу керек. Ол негізі сон стандартқа мемлекет, халықаралық стандартқа сәйкес негізі. Соны кіргізсек, стандарт ретінде кіргізсек. Қазір сол стандартты кіргізіп жатыр, қазір оны ISO 22000 дейді. Сол стандартты кіргізіп жатыр, бірақ ол өте қымбат. Осы біздің мемлекетке сонда қатты қиыншылық туғызатты ойламайсыздар ма оны кіргізу? Мысалға, оның ішінде жаңағы стандартты кіргізетін болсақ, енді ұлы сөзді ұяттық жоқ дейді, дәретсіз адам сол ұстаған тағамды қайтан алмай қойып қойса, екінші адам ол халалға жатпайды. Жатпайды. Алмайды. ХАСП-та негізі адамның несі болмау керек, қатысы. Процесс өзі жүреді. Yeah. Адам тек қана қолмен ала алмайды. Салдаға қойып қойды. А, салда ол басқа. Қойды. Бірақ оны алып көрді жаңағы сыртқы пішінін, жазуларын көрді, қайтан орнына қойып қойды, бірақ ол тауарды алған жоқ. Мәселен, сол кезде ол енді ол сіздің ол жаңағы атап өтерген айтқан стандартқа былай қарасақ, ол жаңағы халалға жатпайды. Иә? Yeah? Ол жатпайды, ол уже тауар, тауар ретінде сатылған кезде, сатылған жерде, сол жерде ұсыныс болу керек, сол жерде бір нелер болу керек. Сатушы сонда ережелер болу керек. Бірден мағлұмат беру керек. Ал біз өндірілген жерде айтып отырмыз. Стандарттар керек, сертификаттар керек. Ол өте маңызды біздің үшін, кәсіпкерлер үшін өте маңызды. Бізде сондай халықаралық стандарттар болса, олар кірсе бізге, біз тіке біздің өнімізді саталамыз. Малайзияға тіке саталамыз, Түркияға саталамыз. Бізге өте керек сондай нәрселер, бірақ олар өте қымбат. ISO 22000-ді кіргізсек, ХАСП стандартты, өте қымбат, кішкентай кәсіпкерлер оны кіргізе алмайды. Одан жаңа технология алу керек, жаңа оборудование сатып алу керек, бүкіл адамдарды оқыту керек негізі. Ал негізі стандарттарды ХАСП болса да, халал болса да кіргізу керек. Ол дүниенің ұсынысы, ол керек нәрсе. Онда бізде сондай стандарттар болса, біз ертең саталамыз. Саталамыз бүкіл дүниеге, бүкіл біздің өндірілген малды саталамыз. Осы стандартты кіргізуге сіздер не дейсіздер? Халықаралық. Біздің жаңағы мемлекетіміздің салт дәстүріне де ұштастыра білу керек, санасу керек салт дәстүрмен де, иә, былай қарағанда. Жоқ, дұрыс қой. Жаңағы енді халықаралық стандартқа сай ма дегенде, бізде сертификат Қазақстанда беріледі, бірақ қандай жағдайда? Бұл кісі айтқанда үлкен, үлкен бір фирма, бір фабрика болса, халал ет өнімін өндіретін, мысалға халал тағам шығаратын. Ал енді кішігірім, мысалға менің бір кішкентай ғана бір дүкенім болса, ол жерде жұмыртқа, мейлі қойдың етін сатайын ба, алдың етін, ондай маған берілмейді сертификаттар. Бірақ жалпы біз қолдаймыз. Берілмейді, бірақ сіздер оны халал деп сатасыздар. А, көрдіңіз бе, халал деп сатып атқандар көп қой. Халал деп сатып атқандары көп. Енді ол анау сатушы адамның ар жағында ар намысына байланысты. Ол егерде харам нәрсені әкеп халал қылып сатып атқан болса, оны енді әрбір адамның өзінің ар ожданына байланысты нәрсе. Бірақ мен келем,
мен сұрайым ол кісіден, етіңіз халал ма? Бісмілләмен айтып сойылған ба деп, мен өзім сұраймын жеке басымда. Егер ол бісмілләмен айтылған, осылай сойылған десе, мен аламын. Оған мен күмән келтірмеуім керек. Өйткені мұсылман адам солай айтып отырған екен, біз мұсылманға сенеміз. А бірақ оны солай істей беретін болса, ертеңгі күні басқа адамдар өз пайдасын ойланып, өзінің пайдасын ғана ойланып, мүмкін ол бісмілләсі айтылмай солған майды сатып беруі мүмкін де, ол нәрселер де бар. Бұл жерде айтқанда, бұл сұбан нұрекең айтқандай, халал мен харамның ортасында күмән деген нәрсе келіп, бәрібір соған келіп тоқтайды. Сондықтан біз қолдаймыз. Енді сонда күмән бола тұрып, енді тамақты да жеу керек бірақ. Дұрыс қой, бұл жерде көрдіңіз ба, мысалға мен базарға барам, овыш сататын, ол жерде етті де сатып атыр, қойдың, сиырдың етін де бәрін сатып атыр. Енді оның бәріне мен күмән келтіре беретін болсам, онда мен мүлдем өзім қорада қой ұстауым керек, сиыр ұстауым керек, өзім нан жабуым керек, өзім бидай егіп солай істеуім керек, онда мен көшеден жемеуім керек. Енді өйтіп күмән келтіретін болсам, онда біз көшеде тамақ жей алмаймыз. Мысалға енді көшеде кейде біз тамақ жейміз, енді ләжі болса, сол халал нәрсеге қарап өзіміз ұмтыламыз. Қолымнан келсе, енді аш қалатын заман емес, нанды жесеңіз, бір лепешкіні алып, сумен жесеңіз, оған да тоясыз. Бірақ енді тамақ жегенге жетсін. Бірақ ләжі болса, ішінде картошкасы бар, сәбізі бар, күріші бар, сондай тағамға қарап жүгіреміз біздер. Ләжі болса, мүмкін ана еттен сәл алсақ та, енді күмән болады кейде мысалы. Енді бұл жерде бір мәселе, мысалға кейбір мал сойылатын жерлерде, шошқаның да еті сол бір жерде сойылады. Бір ыдысқа салынады, бір пышақпен сойылады. Соның барлығы дұрыс емес, егер шариғатқа салатын болса, ол халал стандартқа сай келмейді. Ол жерде пышақ бөлек болу керек, соятын. Оның салатын ыдысы бөлек болу керек. Сондықтан осы мәселенің барлығын жан-жақты қарастырып, жан-жақты қарап, бұл енді бір үлкен бір жоғарыдан үлкен отырған ағаларымыз осы нәрсені қолға алатын болса, жалпы біздің келешек ұрпақтарымыздың, солардың бір денсаулығына, солардың жалпы еліміздің болашағын, жастарымыз осы халал нәрсені жеп, ұрпақтарымыз таза болсын дейтін болса, иншалла осы халал нәрсені бізде қолдаймыз. Сондай стандартқа сай, барлығы кәдімгі шариғатқа сай келетін, өзі халал деген нәрсе былай. Халал деген ол Алланың рұқсат берген нәрсесі. Харам Алланың тыйым салған нәрсесі. Мысалға біз дін дейміз. Біздің дініміздің аты ислам. Енді дін не ол? Дін дегенде Алланың бұйырған нәрсесін орындауда тыйыл деген нәрсесінен тыйылу дейді. Алла не нәрсені? Арақтан, харам нәрседен жеуден, көп күнәлардан Алла тыйды да, Алла бұйырды өзіне құлшылық қылу, намаз оқу, жақсылық істе, харам нәрсе жеме, халал нәрсені же деп. Сондықтан айланып келгенде барлығы осы халал ол Алланың рұқсат еткен нәрсесі. Сондықтан біз оны қолдаймыз. Біздің елімізде сондай халал жаңағы 148 мемлекеттің қатарына қосылып, солардың деңгейінде халал жұмыс істеп жатса, біз қуанамыз ол нәрсеге. Сондықтан бізде келешектегі ұрпақтарымыздың, өзіміздің өсіп келе жатқан ұл қыздарымыздың да халал жеп, солардың денсаулығы жақсы болса екен. Енді бұл жерде мынау соңғы бір ана бір деректерге қарайтын болсақ, адамның өмірінің ұзақ болуы өмір жасының осы халал тағамнан басталады екен. Көрдіңіз ба? Халал тағам жеген адамның өмір жасы да ұзақ болады, денсаулығы да жақсы болады. Сондықтан бізде өзіміздің еліміздің, Қазақстанның, мемлекетіміздің өркендеп өсуіне бізде қолымызда келгенше үлес қосқымыз келеді. Егер сондай нәрселер болса, бізде қосыламыз. Қандай қолдау айта, қандай қолдау қолпаш айтар едіңіз? Енді көріңіз, біз Қазақстан мұсылмандары мүмкін бар шығар. Біздер де, біз енді имам, біз бір мемлекеттік бір ұйым емес, біз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жалпы дін мемлекеттен бөлек деді ғой, бірақ бәрі бөлек болғанымен біз ажырап кетпейміз, біз осы елдің азаматымыз, осы елдің, біз Қазақстанның заңы бізге де бірдей. Сондықтан біз жалпы жоғарыдағы діни басқарма шешеді бұл мәселені, ұсынысты сол кісілер кейін бізге айтып, жергілікті бүткіл облыстағы имамдарға сендер осындай үндеу тастаңдар, біз осындай десе, біз сол кезде ғана айналамыз. Ал ол кісілердің тапсырмасын ғана біз орындаймыз. Сол кісілер... Бірақ ұсыныс енді болатын шығар сіздердің тармағыңыз. Ұсыныс болған кезде қандай ұсыныс? Әрине, бір біздің айтатын нәрсеміз жалпы айтқан кезде халыққа, көп жағдайда халық имамдарды тыңдап жатады. Имамдардың айтатын нәрсесі халал нәрсеге жолаңдар, халал нәрсені істеңдер, не болмаса халал нәрсені жеңдер, харамнан тыйылыңдар дейді. Мон мұсылманның бір-біріне ұсынысы не болмаса әрдайым бір-біріне айтатын жақсы нәрсесі ол халал нәрсеге ұмтылу. Ал харам ба, халал ма екен күмәнданатын болсаң, одан тыйыл дейміз. Одан сақтан дейміз. Мынандай бір мағына бар. Жұмыртқаның халалы қандай, қалай халал болады жұмыртқа?
Енді қараңыздар, егер жұмыртқа жаңадай тауықпен келіп жатса, әрине ол халал, ол таза. Енді ол тауықтың несін қазір мынау Қытайда да шығып жатыр ғой, қолдан жұмыртқа жасап. Сол секілді мынау қолдан конфет жасаған секілді, не болмаса қолдан жаңадай шұжық жасаған секілді. Оның ішінде таза нәрседен құралған болса, оның құрамы ол таза болып саналады, халал болып саналады. Егер оның ішіне доңыздың бір сүйегін қосып, не болмаса доңыздың бір майын қосып нететін болса, міндетті түрде ол харам болады. Сонда мына қараңызшы, жұмыртқа, жай жұмыртқа мен халал жұмыртқа деп сатады екеуін екі жақтап біздің жаңағы дүкендерде, иә? Сонда тауықтың жейтін тағамы адал болу керек қой, қалай? Иә, жаңағыдай егер жаңа айтып жатырмық қой, мысалы қазір мына тауықтың негізгі тауық көп жерде не дейді, ферма ма, не қай жерде өседі өзі тауық? Вот сол жерде птица ферма ма? Фабрика. Міне осы фабрикада не қылған кезде негізгі тауықтың тұқымының сыртының қатты болуы ол шыны ыдыстарға, сосын майда тастарға байланысты. Тауық далада ауылда өмір сүрген тауық сондай нәрсені жеп өзінің жұмыртқасының сыртының қатты болуын сол нәрселерден алады, қатты нәрселерден алады. Ал мынау жаңағыдай нелерде осы жұмыртқасының сыртының қатты болуына да сол нәрселерді қосады. Шыны ыдысты майдалап, қатты майдалайды да сол нәрсені қосып береді. Сол нәрседен жаңағыдай не болмаса анау жұқа тез сынатын тастар болады, оны майдалап сол майдасын береді. Соның майдасынан жаңағыдай тауықтың сыртқы жаңағыдай тұқымының қаттылығы содан келеді. Ал енді кейде мысалы доңыздың сүйегін беріп жатады, сүйекті майдалайды, сөйтеді де жаңағыдай тауыққа береді. Егер осындай тұрғыдан тауыққа осылай дәм беріп жатса, демек ол оның тұқымы дұрыс емес. Тұқымы да харам болады, өйткені айнул харам деген нәрсе. Шошқа бүкілдей харам, сүйегі де харам, терісі де харам, еті де майда бәрі харам. Шошқаның сүйегі де жемейді. Негізі жаңағы шошқа туралы хадис бар, иә, біздің білуімізше. Жалпы неліктен Алла тағала сол шошқа етін жемесін деген екен? Енді әрине бұл шариғат мәселесі. Шариғат мәселесі талқылауға түспейді негіз. Әрине бірақ Аллах тағала хаким зат, яғни хаким зат. Сол бір Алла тағаланың өсиетін айтып кетсеңіз. Yeah. Міне бұл жерде мысалы көптеген мәселелерде тексеріп жатады, басқалып жатады. Осы шошқа мәселесі неліктен харам етті, не болмаса арақты неліктен харам етті деген кезде ғұламалар жаңағыдай оның зияндарын келтіріп жатады. Мысалы арақ мәселесі, арақ ішкен адам бәріне жасайды жаңағыдай. Өзі ақылынан айырылады, ақылынан айырылған адам үлкен күнәларды да істейді деген секілді. Сол секілді мына шошқаны да харам етті. Шошқаны да харам еткен кезде, шошқаны тексерген кезде шошқаның бір қасиеті жаңағыдай шошқада қызғаныш деген нәрсе жоқ. Қарапайым мәселе. Одан кейін шошқаның бір несі, шошқа жыртқыш аң, егер керек болатын болса жыртқыш аңның қатарына да қосылып кетеді ол. Өтеуір аш болған кезде өзінің баласын да жеп қояды деген секілді. Мысалы біздің жеп жүрген жылқыларымыз қаншалықты аш болса өзінің баласын жей алмайды ғой. Не болмаса сиыр қаншалықты аш болса да өзінің баласын жей алмайды. Ал бірақ мына шошқаны тексерген кезде ол шошқа сондай нәрсе аш болған кезде өзінің баласын да жеп қояды, керек болса адамды да жеп қояды. Сонымен қатар мынау шошқаның тағы бір қасиеті, қасиет емес қой енді ол, ойындағы бар нәрсе, өзінің жаңағыдай не дейді, ұрғашысын қызғанбайды дейді. Бұл да мысалы осы жайыптарды қарайтын болсаңыз, Аллах тағаланың харам еткен нәрселеріне тексерсеңіз, әрине оның ішінде мысалы қазақ не үшін, қазақ көбінше қой мен жылқының етін жейді, анда санда сиырдың етін жеуі мүмкін. Бірақ қазақтың мінезіне қарасаңыз да сол секілді, қой секілді жуас келеді қазақ. Ал бірақ ашуы шыққан кезде жылқы секілді жаңағыдай апаратын жеріне алып барады, жаңағыдай өзінің жаңағы дұшпанын толықтай қуып жіберетін деңгейде, не болмаса дұшпанын әлсіретіп тастайтын деңгейде жігер болады жылқыда. Қазақтың бойында да сол секілді. Қазақ қой секілді жуас болады да, егер бір ашуланған кезде жылқы секілді бүкіл ашуының бәрін шығарып алады. Ал мынау шошқаны жеген адамдарда жаңағыдай мысалы қойда, не болмаса жылқыда, сиырда өзінің жаңағы ұрғашысын қызғанатын болса, өзінің жұбайын қызғанатын болса, қазақтың бойында да сондай нәрсе. Ал егер шошқаның етін көп жеген адамдарда жаңағыдай өзінің несін қызғанбайтын қасиеті, қызғану қасиеті төменірек болады деген секілді. Және де тағы да мынандай ел арасында мынандай ұғым пайда болып та, жаңағы біз қазақи дәстүр бойынша, енді дәстүр ма жоқ әлде, жаңағы қойларға ен қоямыз ғой, құлағына
қойдың құлағына ен саламыз. Сол ен салған кесілген неген оны жаңағы халал қып шығара алмаймыз дейді. Хала ол жаңағы құлақ кесіліп қойғаннан кейін халал емес дегендер деді. Осыған қалай қарайсыздар? Ондай да ұғым бар екен қазақ қоғамда. Енді әрине ол қоғамда ұғым шығарған кезде бір адам бір сөзді айтады, ол сөзді басқа адамдар сенсацияға шығарады. Жоғары бренд қылып жібереді. Негізгі ол нәрсеге, бұл негізі не нәрседен келіп шығады? Бұл негізі құрбан айтқа байланысты келіп шығатқан нәрсе. Құрбандыққа шалынған кезде, шариғатта айтылған кезде, ол жерде де шариғатта да асырап сілтеп жіберуге болмайды. Шариғатта айтылған нәрсе шолақ болмау керек, көзі көрмейтін не болмаса, сондай бір 12 мүше сау болу керек. Енді ана құлақ кесілген кезде ол жерде ен салынып жатыр. Ол жай ғана белгі мысалы. Оның ешқандай қатысы жоқ. Кезінсе де басқа жоқ, ол жаңағыдай мысалы құлаққа ен салынған кезде оның құлағы жоқ деген сөзін деп құлағы тұр, бірақ сол құлаққа ен салып қойып жатыр, белгі қойып қойып жатыр. Оның жаңағыдай шариғатқа не оның несі қарсы келетін жері жоқ. Шариғатқа бұл сөз жаңағыдай құлаққа ен салынса не болмаса кесілсе ол болмайды деген нәрсе, ол мәселе ол осындай жағдайларда біз айтамыз, құрбандық шалған кезде 12 мүше сау болған малды шалу керек дейміз. Міне адамдар да осы 12 мүше сауын алайықшы, тіптен ешқандай бір орысша айтады ғой сарапина дейді, осындай бір сарапина тимеген таза қойды алып салайықшы деп осыған ынтылады, осыған әрекет етеді. Ал егер оны таппаса, жаңағыдай ені бар қой болатын болса, оны да шала береді. Өйткені ол құлаққа ен салынғанмен құлағы түсіп қалды деген сөз емес ол, не болмаса құлағы жоқ деген нәрсе емес, не болмаса көз соқыр емес оның, аяғы шолақ емес. Ол ен жай ғана жаңағыдай белгі ғана, оның ешқандай бір халалдыққа харамдыққа ешқандай бір қатысы жоқ. Енді онда ұсыныс арнайы пәндерден беретін оқытушыларға, расында да жаңағы құрамы неден тұру керек, бір бағдарламаға өзгеріс енгізсеңдер, иә онда тіпті жақсы болады. Тойханада, мейрамханада аспазшылар ретінде жұмыс істегенде олар құрамын 100%-ға білсе тіпті жақсы болады деп ойлаймын, иә ұсыныс ретінде. Енді қазақ айтады ғой, баланы жастан дейді, сондықтан жас мамандарымызды, жас аспазшыларымызды осыған тәрбиелеп енді қадамымызды бастасақ, әрине тағамымыз міндетті түрде адал болмақ. Аға, өзіңіз сан артып жатқанымен сапасының аздау болғанына, бұл бір қоғамдағы кемшілік болып саналады негізінде. Енді былай шындыққа қарасақ, шындыққа басымыз дейсек, ол кемшілік болып саналады, иә? Осы жерде қандай ұсыныстарыңыз бар? Енді жалпы елімізде халал нәрсенің көп болғаны біз үшін де жақсы, бірақ жаңағы сіздер айтып өткен мен қысқаша бір түсіндіріп толтырып кетейін. Мынау сіз әрбір заттың халал деген нәрсенің сыртында арабша жазу жазылған болса, ол жерде не жазылған алушы адам білмейді. Меніңше ойлаймын, сол алушы адам сол сатып алып жатқан нәрсесін сұраса сол жерде, мына жерде не жазылған. Енді қараңыз, осы жерде сөзіңіз тағы да аузыңызда сұрайды, иә, басқа ұлт өкілі ол қазақ тілін білместен тұрып бірден араб тілін тіптен білмейді, сондықтан ол қалай насихат айтады? Жоқ, болмайды деп барлығын кесіп тастауға болмайды. Мүмкін оның өзі сатушы адам жауап бермесе де сол жерде олар да сол әрбір нәрсенің, мысалға табардың сыртындағы жазылған нәрсесінде ең болмағанда соның переводын біліп жазып қоятын шығар өздерінде. Мысалға мынада сол қазіргі сол ең бір мәселенің, басты мәселенің бірі аудармасы жоқ араб тілінде жазылған күйде, мысалға шұжық талайық, сол күйде тұрады мәселе. Жақсы, егер де халал арабша жазылған болып ол жерден ешкім білмеді, ешкім табылмады, мешітке кесіп біз оқып береміз ғой. Ең соңғы тошқа сол мешіт болсын. Енді мешітке келген адам енді ол жерден кеп адасып кетемін деп ойламайды, мешітке келген адам тура жолда болады, солай ғой. Сонда жалпы біздің жаңағы айтып отқан 500-ден астам халал нәрселердің ашылуы, одан да көп болса екен дейміз, дегенменен санын емес, бізге аз да болса неге сапасына көңіл бөлген дұрыс сияқты. 500 емес, соның 250 болып, сол 250 стандартқа сай халал ады елге, халқа адал қызмет істеп жатса, меніңше сол дұрыс сияқты деп ойлаймын, өзім пікірім мен білем. Ал енді жалпы мына көрермендерімізге, осында отырған қонақтарға Алла тағала баршамызды әртүрлі ұлт қылып жаратты да, әрбір адамға Алла ақылды берді. Иә, ақылменен
адамға біреуге 50 жыл, біреуге 100 жыл, 60 жыл өмір берді. Енді сол әрбір адамы алдында екі жол бар да. Екі-ақ жол бар, басқа жол жоқ. Әрбір бәріміздіңде. Бірі жақсы жол, бірі жаман жол. Осы екі жолды таңдау үшін Алла Тағала бізге ақылды берді. Енді бұлай шындығында жаман нәрсені ешкім таңдамайды. Бірақ қазір мынау жарнамаларда темекілердің сыртына кәдімгі жаман суреттер салып қойған, бірақ сонда да алып шегіп атқан адамдар бар. Желкенішті нәрселер да. Ал енді былай қарасаңыз, ауруды өзіміз сатып алып жатырмыз да, арақ ішеміз, басқа зиянды нәрсенің бәрін өзіміз ақшаға сатып аламыз да, бірақ ертең соны емдейтін нүкте болған тағы да ақша кетеді. Сондықтан мен ойлаймын, әрбір Алла Тағала ақылды берді, сол ақылды дұрыс жолға пайдаланып, өзімізге, қоғамымызға, өзіміздің денемізге, өзімізге керек адал нәрсені жесек, ертең біздің өсіп келе жатқан ұрпақтарымыз да бізге қарап сол нәрсені істейді деп ойлаймын. Сондықтан жалпы еліміз аман болып, осы қазақ елінде бізде енді 10 миллионнан астам шамаменен мұсылман халқы тұрады. Бізде мұсылман көп қой. 10 миллионнан астамы бізде мұсылман болғаннан кейін жалпы сол 10 миллион астам өзі кішігірім тай-тай басып келе жатқан Қазақстанымыз, Құдайға шүкір, қазіргі уақытта сондай бір дәрежеге жетті. Елбасымыздың саясатының арқасында, көрілгеннің арқасында дүниежүзіне танылды. Ендігі ары қарайғы алып кететін жаңағы халал мен харамды әрбір екінің бірі ажыратып ала алады ол нәрсені. Біз сондай дәрежеге жеттік қазір. Қазір білімде, техникада дамыған заман. Сондықтан әрбір адам бір жерден бір нәрсені сатып алатын уақытта соның сұрастырып, өзіне керек нәрсесін іздеп, ең соңында жа арабшаға түсінбеген жағдай болса, мешітке келсе біздер оқып береміз. Осы. Саннан гөрі сапасы артқан еліміздің, тәуелсіз мемлекетіміздің адал да тағамдары көптей берсін ағайын. Олай болса, біз бүгінгі бағдарламамызды осы түйінмен аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.